иманғали тасмағамбетов қазақстан гольф федерациясының президенті болып тағайындалды зейнеткерді бұл қызметке федерацияның президиумы сайлаған тасмағамбетов бұған дейін алматы Нұрсултан қалаларының әкімі үкмет, басшысы қорғаныс министрі сияқты бірқатар лауазымды қызметтер атқарған еді соңғы қызметі 2017-19 жылдар жеті қазақстанның ресейдегі елшісі болды зейнет демалысына шыққан саясаткер уақытын жеке өміріне арнап жүргенін айтады